тамаша көрсім Мырзабекова бүгін біздің студиямызда. Қандай әдемі ән, Гүлсім сәлем. Рахмет. Ерекше стильде. Енді Гүлсім біздің көрермендерді, тыңдармандарды таңғалдырудан жалықпайды. Қайырлы таң тағы. Қайырлы таң. Қалдыңыз. Төрлетіңіз. Төрлетіңіз жүріңіз. Сұхбаттасайық өзіңізбен. Не деген стиль, не деген ән. Жайғасыңыз, төрлетіңіз. Ал көңіл күйіңіз қалай? Күшті көңіл күйім, ерекше тамаша. Себебі бүгін менің жиенім кішкентай Айару деген бір жасқа толып жатыр. Сондықтан біздің үйдегі ол алғашқы немере. Сондықтан көңіл күй кеше түнгі 12-ден бастап өте тамаша. Тамаша. Айаруды туған күнмен туған күн құтты болсын дейміз. Әлі түсінбейтін шығарсың, бәлкім осы бір видеоны YouTube желісінен бір 10 жылдан кейін көрген кезде бір ай рахмет дейтін шығарсың, Айару. Бәлкім. Ал енді өзіңізге келейік, бүгін бұл әннің тұсаукесері. Иә, бүгін тұсаукесері, жаңа ән. Сондықтан енді ұнайды деген ниеттемін. Енді Гүлсім, біз өзіңнің репертуарындағы әндер диапазоны кең, қазақтың кең даласында бір шеті жоқ, шегі жоқ. Сондай керемет әндерді үнемі тыңдармандарыңа ұсынасың. Бірақ бүгінгі орындаған әнің стилі тіпті ерекше. Ой, рахмет. Негізі бұл әннің мен өзім былтыр анамнан айырылдым. Сол уақытта маған достарым кәдімгідей өте үлкен қолдау көрсетті. Енді адам бәріне де басқа түсі үйренеді ғой. Бір уақытта өзім ойладым, енді алға жүру керек шығар. Менің анам қаламас еді, я, мен жылап отырғанымды. Сол достарыма алғысым ретінде мен осы ән туған болатын. Өйткені олар маған үлкен жақсы қолдау көрсетті. Әрине, нағыз дос осындай жағдайларды танылады. Расымен де. Ал енді уақыт өте келе, есейе келе досың азаяды деген бір ұғым бар, оған келісесіз бе? Менде жалпы негізі дос деген көп болған емес ешқашанда. Таныстарым бар, бірақ достарым енді саусақпен санарлықтай. Бірақ енді сапалы өте деп. Негіз бар ғой, Ғалымжан, ол жастың ұлғаюымен байланысты емес негізі. Жас ұлғайған сайын керісінше кейбір жандардың жаңағы араласатын адамдары, достары көбейеді. Негізі бір достың саны бір шектеулі ғана болады. Ең жақын деген сырлас деген, иә. Ең жақын сырлас досың кім, Гүлсім? Ой, қазір біреуін айт, біреуін қалып кетсе ұят болар. Сондықтан енді достарым аллаға шүкір бар. Атын атамай түсінсіздер. Олар өздері экранның арғы бетінде отыр. Рахмет, Гүлсім мен айтып отыр деп отырған шығар дәл қазір. Әнге келейік, әннің сөзі. Әннің сөзі жалпы ән өзімдікі. Сөзін андай негізі ән жазып отқан кезде өзі ән әуен келген уақытта өзі оның тақырыбы да белгілі болып тұрады көбінесе. Сосын сөзін Бақытжан Қасым деген ағам бар. Сол кісіге мен ылғи сол кісіге ғана жазғызам. Әзіл әлемі театрының актері. Иә, Әзіл әлемі театрының актері, ылғи сол кісіге ғана жазғызам. Тамаша, енді өзіңіздің әніңіз қазіргі таңда композиторлық қырыңыз ашылғаннан бері қанша жеке әніңіз бар? Өзіңіз жазған? Өзім жазған, өңделі бәрі жазған бір 5-6 шығар, ал диктофонда тұрғаны көп. Әдетте сіз қалай шығарасыз, мысалы ән, шабыт қалай келеді сізге көбіне? Түнгі уақытта келеді сияқты көбінесе. Сондай бір ұғым бар ғой, түнгі уақытта келеді деген. Қазір негізі айта кететін жайт, менде тағы екі ән дайын тұр. Ол қалай туды? Бір ән, мысалғы, мен қолдау сондай рахмет ретінде шығарған болсам, екі әнді, бірақ шығарған деген ұятта негізі. Өйткені мен өзімді сазгер деп ешқашан санаған емес. Мен үшін сазгер, мен осы жерде жүз рет айтқам, ол Нұрғиса Тілеудиев атамыз мысалы. Қалған екеуін мен жыныма дейді да көп адам. Қалай жыныма дейді, айтып кетейін. Аттарын атап, осы жерде айтам деп аттарын. Жоғандай, біз шын керек енді бір бұл жерде мүсәпір болып көріну міндет емес, мақсат одан емес. Бізде көбінесе қалай продюсер жоқ, танысы жоқ әншілерді бүйтіп сырттата береді да. Сосын бір-ек концерттерде өз көзіммен көрдім сондайды. Сонда қатты бір өз жыныма тиген болатын. Сол келесі ән менде адалдық деп аталады деп солаңды айтып кеткен ба. Сонымен қатар солай туды, иә. Гүлсім, біздің таңшолпан бағдарламасының таңғы бағдарламаларының ішінде ғұмыры ұзақ, биыл 30 жылдық үлкен мерейтойы болғалы жатыр. Дайындығымыз басталып кетті. Таңшолпанға
көпшілік композиторлар өздерінің әндерін ұсынып жатады гимн ретінде. Өзіңе де біз қолқа салсақ, мүмкін Таңшолпанға стильді, ерекше стильдегі бір ән жазып бересің. 90-ға дейін уақыт бар. Таңшолпан менімен жасты екен деп па? Құрыдасың дейді. Болады, жақсы идея, жақсы идея. Қалжын әрине, жарайды, енді ол үлкен негізі жүк қой, ол деген үлкен жауапкершілік. Енді ойлана жүріңіз, шабытыңыз. Оу деп келе қойғанда жазуға болады. Мен ойымша, керемет қалды. Енді негізі әндерді жазған кезде диктофонға бірінші ұңдап деп жазасыз ба, әлде қалай? Я, диктофонға келеді. Сосын оны барасында жаңағы клавиш өзіңіз білесіз ғой, отырып соған салып, сосын айтып көресің. Негізі жаңа диктофонға жазасыз ба, болмаса ыңылдап, мүмкін кейбіреулер түнде тұра салып, нотаға сөз мен жазып, нотаға түсіреді бірдеңе. Тұрсынбек Қабатов маған бір ән ұсынған болатын. Бүгін бір ән ұсынады, ертең бір ән ұсынады, мен айтамын, сол әнді беріш десем, келесіде ол әннің әуені тіпті өзгеріп кетеді. Иә, солай. Ол студияға жеткенше, ол мұны жазып, солай жазған болатынбыз. Негізі композиторлардың шабыты әр кезде әртүрлі болады ғой, соған қарағанда мен ойлаймын. Әсіресе мынау нотаға ноталық сауаты бар профессионал сазгерлер, композиторлар бірден нотаға түсіріп тастайды, бірақ негізі диктофонға жазып алған меніңше түсініктірек болады. Иә, ұмыт қалмайсың. Ұмыт қалғаннан бұрын көбінесе андай өзі дүниемен жүріп кетесің, жұмыс, анда мында арпалыс қазір. Сол уақыттарда өте жақсы да, ойың бөлініп кетсе, ана тыңдап бәлкім тыныштықта кешкісін шай ішіп отырып, сол ойды соңына дейін жеткізуге болады диктофон. Қазір Гүлсім хан, адалдық туралы қайтадан оралайық. Өзіңіз айттыңыз, продюсерлері жоқ, әншілерді сәл шеттетеді дегендей дүниені. Қай жақтан шеттетеді? Яғни концерттерге шығармай ма? Сіздің ренішіңіз не турасында? Негізі былай, Аллаға шүкір, мен өзім шығып жүрім. Бірақ менде көп таныстарым бар, әншілер өте мықты. Былайша музыка тілімен айтсақ, фирмачи деп айтады ғой, фирмачтар кәсіби деңгейде. Соларға қарайсың. Енді бізде әлі бар кішкене ол жүйе. Оны ағалау керек, әпкелеу керек, аха-ха деу керек, сыйлау керек, ет асу керек деген сияқты. Біздерде кішкене ондай жоқ қой жастарда. Сен тимейді, мен тимейді деп жүре береміз біз. Бірақ ол да дұрыс емес шығар, енді адаммен араласу керек қой. Бірақ ондай бар, бізде ол бар шыны керек. Мойындау керек дейсің. Мойындау керек, иә, өйткені мысалға көп мықты әнші көп қой, Аллаға шүкір, қазақ халқы ол дауысқа өте бай. Шетінен талант той, да? Шүкір дейік, мысалы, не бір мен дегендерді жүз орап алатын не бір әншілер бар. Ойлайсың, неге шақырмасқа жаңа бұлай нелерді? Иә, мысалы, Гүлсім әлеуметтік желі арқылы сол мықты, дауысы мықты өзінің мүмкіндігін көрсету жолы деп ойлаймын. Әлеуметтік желіге мүмкін өзінің әндерін жүктеп, мысалы, ана пол жуып жүрген, еден жуып жүрген қызды да керемет дауысы бар, қандай әпәдемі ән шығып сахнаға шығарып жатыр ғой. Сол сияқты мүмкін сондай мықты дауыс иелері өздерімен жұмыс жасау жағы кішкене аздау шығар. Жалқаулық, иә, ол да бар негізі, ондай жалқаулық та бар. Егер жарқ еткен дүниені біріншіден жалқаулық та бар, екіншіден кей музыканттар бар, олар ондай деңгейге түскісі келмейді. Қандай деңгей деп тұрсыз, ол мысалы мен той әніне ешқандай қарсылығым жоқ, бірақ ол той әні мен ойлаймын тойда орындалу керек, үлкен сахнада емес. А оларға ондай жаз десең, олар түскісі келмейді. Енді осы ретте менің бір айтарым, өзімдікін қосып кетейін осы жерде, жеке пікірім, енді мен музыкадан қатты хабарым жоқ, дегенмен шетелде де бұл тәжірибе бар. Яғни өзіңнің әніңді жаздың, әдемілеп өңдедің, шығардың, оған да ақша керек әрине сөзсіз. Бірақ YouTube әлеуметтік желісінде сол нұсқаны салып жариялауға болады. Қаралымы, қаралымы көп болу мүмкін. Негізі жаңағы желілер, YouTube болсын, Instagram, TikTok дейді қазір, ол керісінше жақсы. Өйткені көптеген адамдар жаңа өзіңіз айтып отырсыз, мүмкіндік жоқ, болмайды. Ол тіпті ауылда отырыпты, екі таудың ортасында отырып, салуға болады, наоборот, ол креатив. Міне, соны айтам. Сондай жандарды қазір... Бірақ ол сол жандарды неге үлкен сахнаға шығармасқа, неге міндетті түрде бір Қытай жылап отыру керек, бір орыс шалқасына құлап жату керек? Біздің қазақ түсіну үшін да, оның талантты екен, оның мықты әнші екен, оны шақыру үшін, мысалы, халық көбінесе білмейді, неге білмейді? Себебі халықтың барлығы, ол, мысалы, ауылды жерлерде TikTok-та отырмайды, Instagram-да да отырмайтындар бар, да? Теледидардан көреді. Осында, мысалы, Таңшолпан қарайды, тағы да басқа концерттер қарайды.
солай біліп жатады. Енді біз өз тарапымыздан негізі Таңшолпанда қымбатты көрермендер өздеріңіздер байқаған шығарсыздар, бізді қолдай кетіңіздер пікірлерде. Жас әншілерді қолдаймыз негізінен. Бізде музыкалық қонақтарымыз бар, жас әншілер шығып, өзінің жаңа әндерін орындауға мүмкіндік береміз. Расымен де мархабат қымбатты. Иә, мысалы, Гүлсім, жаңа айтып жатырсың ғой, біз шетелге барып басқа ұлт өкілдеріне жылату керек шығармыз, шалқасынан тату керек шығармыз. Иә, бірақ енді өзіңде сондай керемет дауыстың иесісің ғой. Неге сен де барып басқа мемлекетке барып халық ортасынан құлап басқа? Енді қазір ол мемлекетте соғыс болып жатыр ғой. Ол жаққа 3 рет шақырып алдым. Украинада голос деген 3 рет не алдым. Ол уақытта мен бара алмадым. Ол кезде өзі жеке неме байланысты, мен бара алған жоқпын. Отбасылық жағдайға байланысты, мен бара алмадым. А кейін қазір енді ойланып жүрмін. Бәлкім бір жерге барып келемін ба деп. Қызығушылық бар, яғни шетелдік байқауға. Иә, ептеп бар. Бірақ шынымды айтсам, қазір мына жағдаймен кейде ойлайсың, оның бәрі қызықсыз болып қалды ма әлде. Өйткені ол өзің үшін баруға болады да, кәсіби деңгейіңді шыңдау үшін, тәжірибе жинау үшін. Барып алмасып келуге болады. Қазір сәл құндылықтар өзгерді дейсіз ғой. Иә, қазір бәрібір мысалы біреу барады байқауға, ол жеңіп келеді, бірақ оның әрі қарай әні болмаса, ол совет қалады. Дұрыс айтасыз. Еңбектену керек, тоқтамау керек, ән жазу керек. Болды, ізденісте жүру керек. Қазір сахнада жүрген көпшілік халықтың алдында үнемі ол жасқа қарамайды. Мысалы, 60-қа 70-ке келген біздің үлкен аға буын, апа буындарымыз әр сахнада жүр ғой. Олар осы тынбай еңбектенгеннің арқасында жүр ғой. Меніңше, қазір жастар бір ән жазады да, жұлдыз болып оянады ұйқыдан, содан кейін оларды бір жұлдыз ауруы. Мен ойлаймын, жұлдыз ауруына қандай адамдар шалдығады. Ол яғни әрі қарай өзімен жұмыс істемей кетеді. Иә, ол мысалға егер сатымен алып қарайтын болсақ, мысалы сіз қалай ойлайсыз, тарихта қалсам, дұрыс ән жазсам деп, ондай адам жұлдыз ауруына шалдығады деп ойламаймын мен. Мысалға қалай ол бір мен Таңшолпанға шақырды екен деп мен шалқамнан құлап жатсам болды ғой, бітті сол жерде, рас па? Бұл бастапқы саты. Ол әрі қарай көтерілетін адам ол жұлдыз ауруына шалдығатын уақыты да болмайды. Өйткені оның мақсаты жоғарыда. Ол жоғарыға жетпейінше тыным таппайды. Ол жоғарыға жеткеннен кейін де тыным таппайды. Өйткені ол келесі жоғары басталады. Өзінің өнердегі бір миссиясы болу керек. Әрине, иә. Ол үшін өнер, шынайы өнерлі адам болып туу керек болды. Ол ешқандай бір ағымға қазір мысалға негізі мынау пандемия кезінде көп адамның кімнің кім екенін білінді. Нағыз шынайы әншілер өзінің әншілік несін сақтап қалды. Бізде халық қалай ойлайды, мысалы блогер де әнші, анау да әнші, бәрі әнші ғой қазір қолына. Өйткені неге? Өйткені фонограммамен айтуға болады дейді. Сосын ойлайды, бір блогер әнші болып кетеді, оны да әнші дей салады. А негізі ол әнші емес қой. Ол сосын бір жерде жылап отырады, краска сағылып, сосын айтады, ой осы әншілер деп әншілер кетеді де. А нағыз әншілер, мысалы нағыз әншілер деген мен үшін кім? Ол Роза Қуанышқызы, Жұбаныш Жексенұлы. Ондай әншілер Мархаба Сәби жастардан алып қарасақ, олардың мен үйтіп бір құлап шалынып жатқан көрген жоқ, аллаға шүкір. Өйткені олар табиғи әнші адамдар болды. Шынайы пікіріңізге алғыс білдіреміз. Енді қаншама көрермен сізді бұл сұхбаттан кейін мен ойымша 2-3 есе қатты жақсы көріп қалған секілді мен ойымша. Рахмет сізге, уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Жаңа ән құтты болсын. Келесі әндеріңізді тек қана енді Гүлсім ханымды байқадыңыздар, тек қана тақ-тақ етіп шынайы пікірінен бөлек оның барлығын әнмен де жеткізеді. Сондықтан да диктофонда жатқан әндеріңізді күтеміз. Гүлсім, халықтың көз алдынан алыстамаш. Әндерімен жиі шығып тұр. Дауысың керемет. Саған тек қана үлкен шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет сіздерге де.